Мәжіліс депутаттары 5 қаңтардан бастап өңірлерге сапарлап халыққа президенттің жолдауы қалай жүзеге асырылып жатқаны және заңнамалық жұмыс туралы ақпарат беріледі. Жұртшылықтың жер-жердегі мұң мұқтажын тыңдап қайтады. 2019 жылда қорытындылаған пленарлық отырысы жайлы әріптесім Индира Жылқайдарова қазір тікелей эфирде айтып берсін. Индира, қайырлы күн. Қайырлы күн, азамат. Бүгін мәжілістегі пленарлық отырыста әдеттегідей бірнеше заң жобасы қаралды. Бүгінгі пленарлық отырыс жалпы жылды қорытындылаған жиын болды. Мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулиннің айтуынша, маусым басынан 77 заң жобасы қаралса, оның 36-сы мақұлданған. 7 үкіметтік сағат жаңа форматта өткізілген. Олардың дені елдің әлеуметтік-экономикалық дамуы мен халықтың әл-ауқатын арттыруға бағытталған. Депутаттық сауалдарға жауап беру үшін мемлекеттік органдардың басшы арнайы шақырылған. Сондай-ақ жалпы мәжілістің заңнамалық жұмысы елбасы тұңғыш президенттің стратегиялық бағытын жалғастырып, мемлекет басшысының тапсырмаларын орындау мақсатында белсенді жүргізілуде, деді спикер Нұрлан Нығматулин. Ал күн тәртібі бойынша бүгін бюджет, салық және теміржол көлігі мәселелерін жетілдіру бойынша жобада қаралды. Сондай-ақ Шанхай ынтымақтастық ұйымының экстремизмге қарсы іс-қимыл жөніндегі конвенциясын ратификациялау құжаты да депутаттардың сүзгісінен өтті. Жалпы бұл конвенцияға ұйымға мүше мемлекеттердің басшылары 2017 жылы қол қойған болатын. Оның мақсаты өзара әрекеттестік тиімділігін арттыру. Сондай-ақ құжат негізінде шекаралық ынтымақтастықты да күшейту жоспарда. Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше мемлекеттер лаңкестік идеологиясының таралып кетпей, оның жолын кесу мақсатында интернет желісін қатаң бақылауды да қолға алатын болады. Толығырақ кешкі жаңалықтарда баяндайтын боламын, азамат, әзірге осы. Рахмет, Индира. Қадірлі көрермен, бізбен байланысқа шыққан әріптесім Индира Жылқайдарова болатын.